Бірлік болмай тірлік болмаз деген атам қазақ. Берекені көздеген халық той жасаудан жалықпаған. Петропавлдағы мейрам орталық алаңдағы достық гүлі атты шеруден басталды. Түрлі ұлттың киімін киген қалалықтар бірлігі мызғымас елдің татулығы мәңгілік жасасын деген ұранмен Конституция көшесімен жүріп өтті. Шеруге қатысушылар әр жерде аялдап, халықпен бірге той думанға бөленді. Бүкіл халықты бүгінгі бірлестік күнімен құттықтаймын. Тек қана біздің еліміз гүлдене берсін. Бүгінгі бейбітшілік күні құтты болсын. Барлығымызға елімізге тыныштық. Береке бастауы бірлік, ел статутарлық қағидасын серік еткендер қаланың басты алаңында әннен шашу шашып, мерекенің шырайын ырғақты билермен қыздырды. Қазақстанда 20-ден астам түрлі ұлт пен өкілдері тату-тәтті ғұмыр кешуде. Оның 100-ге жуығы Петропавлда шоғырланған. Айта кеткен жөн, қаламызда сән салтанатымен Қазақстан халқының бірлігі күні кең көлемде аталып өтіліп жатыр. Қазақстан халқының бірлігі күнінде сахнадан төгілген тілектер әр азаматтың жүрегіне жылу ұялатқанын айқын сезінуге болады. Ақшаңқан киіз үйлерде түрлі ұлт өкілдері халықтарының мәдениеті мен асханасын паш етті. Болатбек Қалдыров басты алаңда ұсталық шеберлігін көрсетіп қана қоймай, өнерінің қыр-сырымен бөлісті. Осындай дауыстау істеу үшін 1,5 ай кетеді уақыт. Оның өз технологиясы болады. Астауды негізі қайыңнан істеу дұрыс. Өйткені қайыңның солын ішеміз, оның дәмі асқа жұқпайды. Сондықтан қайың ағашы дұрыс болады. Қайың ағашы қатты болады, және төзімді, астың ыстығын күшті ұстайды. 1 мамыр мейрамы жалпы халықтық мерекеге айналғаны рас. Осының дәлелі ретінде облыс орталығында барша тұрғындар бір жұдырықтағы 5 саусақтай бірігіп, қуатты елдің достығын көрсете білді. Есі байрамымыз hayırlı olsun. Kazakistan'ımıza, memleketimize, tüm Müslüman alemine hayırlı uğurlu olsun. Tüm Kazakistan halkını səmimi qəlbdən Kazakistan halkının birliği günü münasibətilə təbrik edirəm. Can sağlığı, xoşbəxt, uzun ömürlər. Kazakistanımızın gələcəyi parlaq olsun. Sizni barçanızı bugünkü 1 may bayramı bilen təbrik ederiz. Sizge bəxət, şadlıq, birdəmlik, tınışlıq, selametlik, uzun ömür dileyimiz. Мереке күнінде қазақтың ұлттық ойындары да шет қалмады.